Жұбатов Жасұлан Сансызбайұлы 1992 жылы 30 маусымда Қызылорда облысы Арал ауданында дүниеге келген. 1999 жылы Қарашалан ауылындағы номері 75 орта мектепті білім алып, 2010 жылы аталған білім ордасында 11 жылдық білімін аяқтады. 2010 жылы Ақтөбе қаласындағы Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің физика мамандығы бойынша 2014 жылы тәмамдады. 2014 жылы Ақтөбе қаласындағы номері 58 орта мектепте еңбек жолын бастады. 2019 жылы Арал қаласындағы номері 220 орта мектебіне физика пәні мұғалімі болып жұмысқа қабылданды. Физика пәніне шаң жуытпаған, мамандығына ар ұялатқан білікті маман иесі Жұбатов Жасұлан Сансызбайұлы бүгінде 220 орта мектебінде қызмет етіп, көпшіліктің біліміне нәр сусындататын білімді әрі білікті маман иелерін дарытты. 5 жылдық тәжірибесімен көзге түскен Жұбатов Жасұланның жетістіктері ұшан теңіз. Нақтылай, 2021 жылы оқу жылында үздік физика пәні мұғалімі қорытындысында екінші орынмен марапатталды және үш тілдік жағдайында заманауи педагогикалық технологияларды қолдану бойынша үздік идеялар тақырыбында өткізілген облыстық семинарда көзге түскен Жұбатов Жасұлан марапатталды. Ал оқушылары бүгінде пәндік олимпиададан, ғылыми жобалардан, сондай-ақ аудандық, облыстық, республикалық жарыстардан көзге түсіп жүр. Атап айтсақ, ғылыми жобада Қалила Гауһар үшінші орынмен марапатталды.